Бәріне сәлем оқушылар. Бүгін сіздермен EXEL кітабының 7-ші сыныптағы 55-ші бетін талқылайтын боламыз. Каналға бірден тіркеліп, комментарийге рахмет деп жазып кет. Себебі жаңа видеолар өте көп болады. Сонымен бастаймыз. Бірінші тапсырмада сендерге айтады. Read the extract and makes the sentence true or false дейді. Яғни жаңағы текстті оқып аудардық. Оны мен аударып мына жағына сендерге аударып қойдым. Каналдан тапсаңдар болады. Енді сол текстке true false жаса дейді. Бастадық. Holmes warns Sir Henry to come out before fog reaches the house. Holmes тұман жетпей тұрып үйден шығу керектігін айтты дейді. Ол true. Sir Henry knows Holmes' plan. Генри білді Холмстың планын дейді. Ол doesn't say, яғни мәтінде ол нәрсе айтылмаған. Балалар каналға тіркеліп, комментарийға рахмет деп жазыңдар, және де каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Когда каналда 10 000 подписчик болған кезде мен өзімнің кім екенімді айтамын, мүмкін сендердің апайларын шығармын. Үшінші тапсырмаға келдік. Үшіншіде Holmes thinks the fog will take 30 minutes to completely surround them. Холмс бірақ толық қоршайды деп айтпайды дейді. Яғни Холмс ойлайды, жарты минут, яғни 30 минут көрінбейді, кейінірек толық қоршайды деп. Ол false. Төртке келді. Holmes suggests moving to lower ground. Ол биік жерге көшу керек деп айтады. Ол false. Watson has seen the hound before. Watson бұрын итті көргенін айтылмайды дейді. Ол әрине false, иә. Sir Henry is so afraid of hound that he can't move, yeah. Sir Henry қорқыныштан қатып қалды дейді. Ол әрине бізде true болады. Енді B тапсырмасына келдік. 4B'де сендерге айтады. Think you are what Dr. Watson. How do you feel while you are waiting outside the house when you hear the noise of the fog? When you see the hound, use these adjectives: impatient, scared, terrified дейді. Мына жерде сен өзіңнің сезіміңді сипаттауың қажет. I feel impatient while waiting outside the house when I hear the noise in the fog. I feel scared when I see the hound. I'm terrified. Мен үйдің сыртында күтіп тұрғанда шыдамсыз болдым. Тұман ішінен дыбыс естігенде қорықтым. Ал итті көргенде қатты шошыдым деп мен мына сөздермен impatient, scared, terrified деген сөздерді қосып, саған сөйлем құрап бердім. Terrified тұр, мына scared тұр. Арғай кеттік. Енді 5-ші тапсырмаға келдік. 5-ші тапсырмада мына scared, ruin, burst, broke, hung, sprung деген сөздерді қолдану арқылы сөйлем құрауын қажет. Құрап көрейік қанекей. A strange sound broke the silence. Бір түрлі дыбыс тыныштықтың дауысын өшірді дейді. Fire burst from the hound's mouth дейді. The weather could ruin Holmes' plan. The fog hung over the moor. He started helplessly as the hound ran at him. The hound sprang out of the fog. 6-шы тапсырмаға келдік. 6-шы тапсырманы орындамас бұрын мына жерде етістіктерді, мына жерде сөздерді аударып берейін. Then sick adjective ол сын есім. Moor, open the land, grass, noun зат есім. Impatiently, not calmly, in a hurry, adverb stew. Dreadful, very frightening adjective. Enormous, very big adjective. Horror, great fear, noun екен. Енді 7-ші тапсырмаға келдік. 7-ші тапсырмада сендерге read the theory box дейді, теория боксын жаса дейді. Және де бұл кім жазып жатыр бұл оқиғаны дейді. It is the first person narrative, the story narrated by Dr. Watson. Бұл бірінші жақтан баяндалатын әңгіме, оқиғаны доктор Ватсон айтып жатыр дейді. 8-ші тапсырмаға келдік. 8-ші тапсырмада саған speaking берілген. Міне мен саған мына жерге speaking summary жазу керек екен текстті. Мен саған мына жерге кішігірім жазып бердім. While the dense white fog was hanging over the moor, we were moving towards the house. So Henry was walking quickly. The enormous cold black creatures burst from the fog. The fire was burning in his mouth as it was chasing him.
Енді 9-шы тапсырмаға келдік. 9-шы тапсырма What do you think happens in the end дейді, иә. Сен decide in a group. Соңында не болды? Осы тапсырманы топта шешіңдер дейді. Мен жауабын жазып қойдым. I think Holmes and Watson save Sir Henry and discover that he Hans is not supernatural but controlled by human. Менің ойымша Холмс пен Ватсон Сэр Генриді құтқарып қалып, иттің тылсым емес адам басқарылғанын дәлелдейді. 5-ші тапсырма, 10-шы тапсырмаға келдік. 10-шы тапсырмада шорт параграф жазуымыз керек. 50 сөзден тұратын. Мына жерде жаздым. On a dark foggy moor, a terrifying legend comes to life. Sherlock Holmes and Dr. Watson must protect Sir Henry from mysterious hound. Danger, fear, and secrets surround Baskerville Hall in this gripping detective story. Деп мен саған кішігірім 50 беттен тұратын жазылым жазып бердім. Балалар, сабақ ұнаса каналға тіркеліңдер, комментарийге рахмет деп жазыңдар. Goodbye, have a nice day. Bye bye.